Армардақтағайын ТДК-40 екі арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен қысқаша шолу. Әділет министрі Қанат Мусин қызметінен кетті. Атырауда қадасы 11 жыл бұрын қағылып, қазір қаңырап бос тұрған концерт залы мен мұнша кешені ақыры сүрілетін болды. 1 миллионнан астам қазақстандық банкрот болып танылуы мүмкін. Әділет министрі қызметінен кетті. Парламент мәжілісінің осы жылдағы соңғы жалпы отырысында отставкаға кеткен әділет министрі Қанат Мусинді бірден жаңа лауазымға тағайындалды. Мәжілісте Конституциялық соттың судьяларын тағайындау мәселесі қаралған еді. Қанат Сергейұлы Мусин енді Конституциялық соттың судьясы қызметіне жайғасты. Мусин үшін бұл жоғары өрлеу ме әлде төмендеу ме? Жаңа жылдан бастап 11 судьядан құралған Конституциялық сот жұмысын бастайды. Енді жаңа жылдан бастап Қазақстан азаматы белгілі бір дауды шешу кезінде қолданылатын заңның әрі өзге де нормативті құқықтық актының ата заңның талаптарына сәйкестігіне күмән келтірсе, тікелей конституциялық сотқа жүгіне алады. Қазір кезде конституциялық кеңеске 6 субъекті жүгінсе, жаңа жылдан бастап бұл сотқа 9 субъекті жүгіне алады. Яғни азаматтар конституциялық сотқа тікелей өздері немесе омбудсмен, бас прокурор немесе жалпы соттар арқылы да жүгінеді. Осы орайда өз құқықтары мен заңды мүдделерін қорғаудың кепілдерінің саны да артады, дейді заңгерлер. Күні кеше Сенат президенттің ұсынуымен конституциялық соттың төрағасын және судьяларын тағайындады. Бүгін мәжіліс сот мүшелерін сайлады. Мұндағы басты жаңалық әділет министрі Қанат Мусин отставкаға кетіп, бірден осы конституциялық соттың судьясы болып сайланды. Мемлекет басшысының бастамасымен жаңадан құрылған конституциялық сот лауазымын өзімнің бар білімімді, тәжірибемді, күшімді, күш-жігерімді салам. Бұл мен үшін үлкен абырой. Осылайша дәл жаңа жылдың алдында әділет министрі креслосымен қоштасқан Мусин үшін бұл жоғары өрлеу ме, әлде лауазымы төмендеді ме? Ағымдағы жылдың қаңтарынан бастап әділет министрі болған Қанат Мусин бұл қызметте бір жыл толы отырмады. Дегенмен ол осы аз уақытта министрлік жұмысын іргерлеттім деген сенімде. По крайней мере, в должности министра юстиции я сделал все, что планировал. Әділет министрі болғанымда барлық тиісті шараларды президенттік тапсырмасын толық орындадым деп білемін. Әділет министрлігінің жұмысын жандандырып, халыққа ыңғайлы орган қылдым. Бұл енді Мусин Мырзаның өз бағасы, ал конституциялық сотқа барып, судья болып, халық үшін қандай қызмет атқарады екен? Ол шағым басқа соттармен қаралған, мысалы, дау бойынша, даудың барысында сот бір нормативтік құқықтық акті қолданса, сол актына конституцияға сәйкестігін тіркеу үшін, тексеру үшін конституциялық сотқа адам жүгіне құқысы бар. Депутаттардың айтуынша, соңғы кезде қоғамда жиі көтеріліп жүрген мемлекеттік тілге қатысты азаматтардың шағымдары да осы сотта қаралады. Мемлекеттік тілдегі қате аудармалар, қазынадан қыруар қаржы бөліп қазақ тіліне аударылған фильмдердің кинотеатрлардағы көрсетілім уақытында шектеулер, мемлекеттік тілде қызмет көрсетуге ниет білдірмей отырған кәсіпкерлердің әрекеті сияқты мысалдар көп болды. Соңғы кезде, әсіресе биылғы жылы мен байқасам, бұл мәселе жиі көтеріп отыр. Тіпті қазақтар емес азаматтарымыз да соған бұл мәселені қолдап отыр. Бұл мәселе жалпы осы біздің мемлекетіміздің іргетасы деп айтсам қателеспеймін шығар. Сондықтан әрине конституциялық сотқа да бұл мәселе көтеруге болады ғой деймін. Өздеріңізге мәлім, кеше ғана президенттің ұсынуымен Сенат қолдап, конституциялық соттың төрағасы қызметіне Эльвира Әзімова кіріскен болатын. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. 1 миллионнан астам қазақстандық банкрот болып танылуы мүмкін. Қаржы вице-министрі Ержан Біржановтың айтуынша, 1 миллион 170 мың адам өзін банкротпын деп жариялауы мүмкін. Оның ішінде 31 мың адам сот процедурасымен өздерін банкрот деп тануы ықтимал. Бірақ айта кетерлігі, бұл процедураға жүгіну-жүгінбеу азаматтың өз еркінде. Біз қарызы бар адамдарды бізге келіңіз немесе сотқа барыңыз деп үгіттей алмаймыз. Ол әр азаматтың салмақты ойланып қабылдаған шешімі болуға тиіс, дейді ол. Бүгін Сенатта Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заң жобасы қабылданды. Қазақстанда 8 миллионға жуық адамның банк алдындағы қарызы бар. Көбінде бір емес, бірнеше несие бар. Ал олардың банк алдындағы қарызы 12 триллион теңгеден асып отыр. Оның ішінде автонесе, ипотека, тұтынушылық несиелер бар. Қаржы вице-министрі Ержан Біржановтың айтуынша, 1 миллион 170 мың адам өзін банкротпын деп жариялауы мүмкін. Қазіргі таңда бұл заңнама барысында
бізге жолғатын адамдардың саны 1 миллион 1070 адамға дейін жетуі мүмкін. Оның ішінде 31 мың адамы бұл соттық процедурамен банкрот деп танылуы мүмкін. Бүгінгі таңда 37 мың адам осы заң шеңберінде банкрот деп танылуы мүмкін. Оның ішінде 420 адам ол сот арқылы бізге арыздан алады. Осы адамдар біздің барлығымыздың тізімі бар. Вице-министрдің мәлімдеуінше, банкроттық деп танудың үлкен салдары бар. Оның бірі азамат 5 жылға дейін ломбард ұйымдарынан басқа ешқандай несие ұйымдарына жүгіне алмайды. Сенатта қаралып қабылданған азаматтардың төлем қабілеттігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заң жобасы бойынша соттан тыс банкроттық, сот арқылы банкроттық жариялау және төлем қабілеттігін қалпына келтіру шаралары енгізілді. Жеке тұлға өзін банкрот қылып жариялау үшін берешегі 4,9 миллион теңгеден аспауы тиіс. Оның ресми кірісі, мүлігі болмауы керек. Банкрот деп жарияланған тұлғаға шетел шығуға тыйым салынады. Бұл біз заңда тек қана қарызды кешіру ретіндегі заң ретінде қабылдамауымыз керек. Егер борышкер банкрот болып есептелетін болса, оған 5 жыл ішінде кредиттер менен заемдар алуға тыйым салынады. Осындай құқықтары бар. 3 жыл ішінде оның қаржылық мәселелеріне мониторинг жасалады. Және 7 жыл ішінде жаңағы банкроттық мәселеге қайтадан келу құқығына шектеледі. Сондықтан банк алдында қарызыңыз болса, өзіңізді банкрот деп жарияламас бұрын оның салдарын салмақты ойлаған жөн деп кеңес береді қаржы вице-министрі. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жаңа жылдан бастап парламент мәжілісі сайлауға қамданады. Мәжілістің осы жылдағы соңғы жалпы отырысында төменгі палатының жұмысын қорытындылаған спикер Ерлан Қошанов әріптестеріне сайлауға дайын болуымыз керек деді. Биыл мәжіліс қарауында 154 заң жобасы болды. Оның 93-і талқыланып, сенатқа жолданды. Бұл құжаттардың 75-іне президент қол қойды. Парламенттің төменгі палатасы 2022 жылғы жұмысын қорытындылады. Палата төрағасының мәлімдеуінше, биыл мәжіліс қарауында 154 заң жобасы болды. Соның 93-і талқыланып, сенатқа жолданды. Бұл құжаттардың 75-іне президент қол қойды. Барыс жылының басталуы қазақстандықтар үшін қаңтар трагедиясымен есте қалды. Ерлан Қошанов қаңтар оқиғасына қатысты тергеу барысын депутаттар бақылауда ұстайды деген уәдесін берді. Тәуелсіз Қазақстан тарихының ең бір қайғылы тарих парағына айналған қанды оқиғаның жай жапсарын талдап талқылау жалғаса бермек. Бұл күрделі мәселе депутаттардың ұдайы назарында болады. Жаңа жыл басындағы алғашқы жиындардың бірінде оған тағы да арнайы оралатын боламыз. 7-ші шақырым депутаттарының сайланғанына 2 жылға жуықтайды. Бұл шақырылым үшін осы жылдары жұмыс көп болды. Қаралы қаңтар оқиғасынан соң ой санасы өзгерген халықпен жұмыс істеуге тырысты. Референдум президенттік сайлауда аяқтары талмай жұмыс істеді. Биылғы жылы депутаттар республика өңірлеріне белсенді түрде барғанын айтады төраға. Қанша жақсы жұмыс істедік деп санаса да, бұл шақырылымның депутаттарына жаңа жылда жылы орнымен қоштасуға тура келеді. Олар 5 жыл жұмсақ орында отыру мүмкіндігінен айырылып отыр. Себебі келесі жылдың 1-ші жартыжылдығында парламент мәжілісінің мерзімінен бұрын сайлау өтеді. Сайлау заңының талаптары да өзгерді. Парламентке келетін партиялар саны артады деген үміт бар. Бір мандатты депутаттар пайда болады. Мұндай бәсекеге төтеп беру үшін қазіргі депутаттардың қаншасы партия сүзгісінен өтетінін сайлау көрсетеді. Әзірге 7-ші шақырылымның қашан тарайтыны белгісіз дегенмен мәжіліс төрағасы әріптестеріне сайлауға дайын болыңдар деді. 2023 жылы мәжіліс сайлау өтеді. Бұл бізге тікелей қатысы бар. Ашық бәсекелестік күресте біз азаматтардың қолдауына ие болуымыз қажет. Сондықтан қарқынымызды бәсеңдетпей, белсенді жұмыс істеуді жалғастыру маңызды. Сенат депутаттарында 2023 жылдың 14-ші қаңтарында өтетін сайлау күтіп тұр. Келесі жылы сенаттың қатарын Қазақстан халқы ассамблеясынан сайланған депутаттар толықтырады. Ал президентпен тағайындалған сенаторлар саны едәуір қысқарады. Жалпы биыл парламент 86 заң қабылдап, 10-13-іне депутаттар бастамашы болды. Қабылданған заңдар еліміздің саяси және орнықты әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз етуді көздейді. Айта кету керек, 2023 жылы парламент мәжілісі өз жұмысын жаңа конституциялық жағдайда бастайды. Мәжіліс енді заңдарды мақұлдамайды, дербес қабылдайтын болады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Атырауда қадасы 11 жыл бұрын қадалып, қазір қаңырап бос тұрған концерт залы мен монша кешені ақыры сүрілетін болды. Темірлерін тот басқан сақалды ғимарат толық жарамсыз. Бұл туралы
бақ өкілдерімен кездескен облыс әкімінің орынбасары Қайрат Нұртаев мәлімдеді. Бұзылатын ғимарат орнында қандай нысан бой көтереді? Әріптесім тарқатсын. Қазынадан 3 миллиард теңге жұмсалған нысан құрылысы Бергер Сқалиевтің кезінде басталған. 2004 жылы жұмыс тоқтап, қос ғимарат аяқсыз қалды. Осы уақытқа дейін қаңтарылып бос тұрған кешендегі темір-бетон конструкциялары шіріп кеткен. Енді ол бұзылып, орнына шығармашылық орталық құрылысы жүрмек. Облыс әкімінің құрылыс саласына жауапты орынбасары Қайрат Нұртаев осылай деді. Бұрынғы тұрған ғимаратын бұзып, қайтадан жаңадан концертный зал етіп салу жоспарлап отырмыз. У жерде енді жеріне байланысты, жаңа монша да, екеуі де су жерде сүріліміз, қайтадан саламыз, жаңадан. Инвесторлар арқылы саламыз, е. Инвесторлар, қазіргі таңда келісім сөздер жүргізіліп отыр, келесі жылдан бастап бастаймыз. Жылда сөйдеп айтады, бірақ енді ол, қазір облыс әкімінің тікелей бізде бақылауында тұрған мәселе. Сақалды құрылысты аяқтау Бергер Сқалиевтен кейін өңірді басқарған Бақтықожа Мұхамбетов, Нұрлан Ноғаев, Махамбет Досмұхамбетовтердің де қолынан келмеді. Шенділердің бірі оны балалар орталығына, енді бірі сауда орнына айналдырамыз деп әлек болған еді. Концерт залымен құрдас тағы бір нысан бар. Бұл монша сауықтыру кешені. Екеуі де бір көшенің бойында орналасқан. Жоба құны 840 миллион теңге. Өңір басшысының орынбасары айтылған сөз тек уәде күйінде қалмайды деген сыңай танытты. Ғимарат тікелей әкімнің бақылауында болатынында қадап айтты. Ендігі нәтиже уақыт еншісінде. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атырау облысынан. Синтетикалық есірткінің жеткізілуіне жол бермеу мақсатында Атырау облысының полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы қызметкерлері облыс аумағында есірткіні заңсыз таратумен айналысқан тұлғаларды анықтау бойынша жедел іс-шара жүргізді. Шара барысында ірі көлемді есірткі заттарын сақтаған өзге облыс тұрғындары ұсталды. Олар Семей қаласынан Атырауға келген 18 жастағы қыз бен 20 жастағы жігіт екені анықталды. Жалға алынған пәтерлердің бірінен тінту кезінде жалпы салмағы 360 грамм синтетикалық есірткі заттары, сондай-ақ көптеген Z-пакет, электронды таразылар және басқа да құрылғылар табылып тәркіленді. Сондай-ақ күдіктілер жалпы салмағы 45 грамм синтетикалық есірткіні сақтаған 6 орынды көрсеткен. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабының 4-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Өзге ақпарат, Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 201 бабына сәйкес жарияланғанға жатпайды. 30-шы желтоқсан күні кешкісін Оралда 4 жеңіл автокөлік соқтығысып, бір адам зардап шекті. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметінен мәлім еткендей, оқиға 29-шы желтоқсан күні шамамен сағат 23:00-де Жәңгірхан көшесінде болған. Шаған өзенінен өтетін көпір тұсында BMW, Suzuki және 2 ВАЗ автокөлігі түйісті. Жол апаты салдарынан 3 адам түрлі дене жарақатын алған. Оларды жедел жәрдем көлігі алып кетті. Оқиға болған жерде полиция қызметкерлері жұмыс істеп, жай жапсарын анықтауда. Жабыр көргендер жоқ. Оқиға орнынан келген жедел жәрдем көлігі әртүрлі дене жарақаттарын алған 3 адамды алып кетті. Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің қызметіне сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізіліп жатыр. Оның аясында Батыс Қазақстан облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі 2019-2021 жылдар аралығында мемлекеттік кірістер органы бойынша 4 қылмыстық істі тіркеген. Осы мақсатта антикор сервистік орталығында азаматтық қоғам және үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері талдау нәтижелерін талқылады. Мемлекеттік мекемелер жұмысына цифрландыру процесі енгізілгеніне қарамастан салық органдарының қызметінде сыбайлас тәуекелдері анықталып отыр. Жұмыс тобы құқық бұзушылықтар жасауға ықпал ететін себептер мен жағдайларды анықтау мақсатында қылмыстық практика, бақ мониторингі, бизнес-процесті модельдеу және борышкерлердің мүлік тізімдемесін жасау кезіндегі тәуекелдер бағытында талдау жасаған. Әділдік жолымен бюджетке 33 миллион теңге қайтарылған. Бұдан бөлек 12 миллион әкімшілік айыппұл салынған. Бұл туралы Әділдік жолы қоғамдық бірлестігінің облыстық филиалының өкілі Бауыржан Ахмеджан мәлімдеді. Мемлекеттік сатып алуда бұдан да басқа олқылық көп. Атап айтсақ, мемлекеттік сатып алу порталда бірқатар міндетті құжаттарды көрсетудің қажеті жоқ. Салдарынан өзге аймақтардан келген мердігер мекемелер құрылысқа қосымша мердігерді жалдап, ақырында орындалуы тиіс жұмыстар атқарылмай қалады. Бұдан бөлек бір жыл ішінде мыңнан аса келісім шарт қайта қаралыпты. Бұл жұмыстарға облыстық прокуратура, антикор және аудит мекемелері тартылыпты.
Яны блайтқанда айна 2 миллион 700 мың тенгені біз мемлекеттік бюджетке, яны облысымыздың бюджетіне қайтартып отырмыз. Бұл жерде салыстырып айтып өткіміз келетіні, басқа мемлекеттік емес қоғамдық бірлестіктер мен ұйымдар керісінше тапсырыс немесе де басқа да бір тендер арқылы бюджеттен, әсіресе ішкі саясаттан ақша алып өз жұмыстарын жандандырып отырғанда біз керісінше, яғни коррупцияның қалай жасалатынын талдап отырып, бюджетті де толықтырып отырмыз. Жаңа жыл таяп қалды. Көптеген мектеп оқушылары Аяз атаға хат жазып, сыйлықтар сұрап, жаңа жылдан ғажайыптар күтеді. Жас ұрпақ нені армандайды? Және психологтар бұл дәстүрді неге қолдамайды? Тілшіміз тарқатсын. Мектеп оқушысы Рамела Чайкина Аяз атаға жазған хатында өзінің қалаған тілегін білдіріпті. Сыныптастары сияқты ол да ғажайыптарға сенеді және жаңа жылда сыйлықтар күтеді. Вот ты сегодня написал, что ты попросила? Айфон. Айфон? Да. А ты не считаешь, что это дорогой подарок? Ну, не считаю. Но главное, чтобы пятерки были. Ал Али Жексенбаев Аяз атадан болашақта танымал футболшы болсам деп тілек тілеген. Өзің болашақта кім боламын деп ойлайсың? Футболист, либо как папа стать директором. Ата-аналар болса, қазіргі балалар гаджеттермен қымбат ұялы телефон сұрайтындарын айтады. Планшет сұрайды, телефон сұрайды. Бір алмау отырсаңыз, қымбат сұрайды. Жаңа оқуға керек нелер құралдарды алып береді? Құралдар олғандандай ойындар шы. Қазіргі монополия деген ойындар бар ғой, неше түрлі сол сияқты ойындар алып береміз. Жаңа жылды ғажайыпқа деген сенім бала үшін ерекше бақыт дейді кәсіби актер Аслан Сауырбаев. Егер 10 жыл бұрын балалар велосипед пен қашықтан басқару пультіндегі ойыншық тікұшаққа қуанған болса, енді олар соңғы үлгідегі гаджеттерді сұрайды екен. Қазір олар iPhone 14, смартфон, PlayStation сынды қымбат сыйлықтар сұрайды. Баланы тым еркелетудің қажеті жоқ. Иә, балаңызды жақсы көргеннен кейін алып бересіз, бірақ та қазірден бастап қымбат дүниеге құмартпау керек. Ал психологтар болса, балалар басты ертегі кейіпкеріне хатты өте қымбат сыйлық алу үшін жазатынын атап өтті. Сондықтан мамандар бұл дәстүрді құптамайды. Бағалы сыйлықты ала алатын отбасылар да бар, ала алмайтын отбасылар да бар. Балалардың санасын қымбат сыйлықтармен бүлдірмеу керек, оларға қарапайымдылықты үйрету керек. Психологтар ата-аналарға балалармен көбірек сөйлесуге кеңес береді. Оларға Аяз атада барлық балаларға айфон сыйлауға мүмкіндік жоқ екенін түсіндіру керек дейді. Сондықтан қарапайым сыйлықтарды таңдау керек. Жаңа жылда сіз әрқашан ертегі әлемін қалайсыз, тосын сый сұрайтын балалар да бар. Олар үшін сыйлықтың бағасы маңызды емес, бастысы тосын сый. Балалар ғана емес, ересектерде мереке қарсаңында тосын сыйлар күтеді дейді психологтар. Ал жаңа жылдық ең қымбат тартулар шынайы берілген сыйлық. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабров, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Пиротехникалық құралдарды дұрыс қолданбау адам денсаулығына залалын тигізеді. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті мәлімдеп отыр. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында оқыс оқиғаның алдын алу мақсатында төтеншеліктер полиция қызметкерлерімен бірлесіп сауда орындарында жаднама парақтарын таратты. Электрлі гирляндтар, шырша безендіргіш заттар, жарық шамдар, отшашу жаңа жылдың сәні десе де болады. Алайда бұл жылтырақ құралдарды дұрыс қолданбау адам өміріне қауіпті. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің айтуынша, өткен жылы пиротехникалық құралдар салдарынан болған жазатайым оқиға тіркелмепті. Соған қарамастан, мамандар жаңа жыл мерекесінің алдында сатушылар мен тұтынушыларға пиротехникалық құралдарды қолдану кезінде қауіпсіздік қағидаларын сақтауды ескертті. Тұрғындарға ақпараттық түсіндіру шарасы қаладағы базарлардың бір өтті. Пиротехникалық бұйымдарды қолданған кезде өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау керек. Ең бастысы жаңағы жабық ғимараттарда қолдануға тыйым салынған. Қолданылар алдында жаңа пиротехникалық бұйымдардың заттарында жаңа қорабында жазылады қолдану тәсілдері, қалай қолданылады, қай жерде қолданылады, солардың барлығын қатаң түрде сақтау қажет. Тұтынушылар бұйымдарды сатып алу кезінде қолдану қағидаларымен алдын ала танысқаны жөн. Мәселен, пиротехника құралдарын үйлерден, ағаштардан, автокөліктерден алшақ жерде пайдалану шарт. Адам шоғырланған және қатты жел кезінде қолданбаған дұрыс дейді полиция қызметкерлері. Талаптарды орындамаған жағдайда әкімшілік жаза қарастырылған. Рейд барысында полиция басқармасы қызметкерлерімен әкімшілік бұзушылық кодексінің 196 бабы бойынша осы 7 факті келген болады. Сол бойынша жаңағыдай тұлғалар жауапқа тартылған болатын және профилактикалық әңгімесі жүргізілді. 196 бабы бойынша әкімшілік бұзушылық кодексінің 196 бабы бойынша 25 мрп жаңағыдай салынған болатын.
Во-первых, пиротехника закупается, грубо говоря, на... Біздегі пиротехникал құралдар шу радиусына қарай әртүрлі бағада сатылып жатыр. 18 жастан асқан тұрғындарға ғана сатамыз. Сәйкесінше сатылым барысында бұйымдарды қолданудың ережелерін түсіндіреміз. Жалпы өнімді шығарушы кәсіпорын жазатайым оқиғалардың алдын алу үшін қорап сыртынан нұсқаулықтарын жазып қойған. Қала аумағында пиротехникалық құралдар лицензияланған сауда нүктелерінде сатылып жатыр. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаменті жасанды шырша жану кезінде оны қолмен ұстамай, керісінше тығыз мата көрпемен жабуға кеңес береді. Оқыс оқиға кезінде 101-112 телефондары бойынша өртке қарсы қызметті шақыру қажет. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК, 42 телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды www.tdk42.kz сайтынан немесе әлеуметтік желілерден біле аласыздар. Қадірменді телекөрермендер, ТДК42 телеарнасының ұжымы алда келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтайды. Амандықта жүздескенше. Ауа райының демеушісі пешеход супермаркеттер желісі. Пешеход супермаркеті – бұл тиімді бағалар аумағы. Сауда жасауға қош келдіңіздер. Біз сіздерді күн сайын сағат 9:00-ден 21:00-ге дейін мына мекен жайлар бойынша күтеміз. Орайның демеушісі пешеход супермаркеттер желісі. Пешеход супермаркеті – бұл тиімді бағалар аумағы. Сауда жасауға қош келдіңіздер. Біз сіздерді күн сайын таңғы сағат 9:00-ден 21:00-ге дейін күтеміз.